Салам алейкум, атлы тенгалалы, хамде дәуір жасылары көрсету ақнасбелдері. Сіз бен эфир ақылы дидар көрсету программыздан жүді ақы қуаншылымыз. Көрсетуіміздің бүгінгі саны арқалы, байтынет тарауында қызмет көрсету отырған жасыларымызды сізге таныстыруға әрекет етеміз. Ассаламу алейкум, көрсетуіміздің әзіз ақнасбелдері. Көрсетуіміздің әр саны арқалы, түрлі тарауларда жетіскерлікке ерскен жасыларды дәуір жасылары көрсетуіміз арқалы жақыннан сіздерменен таныстырып барамыз. Бүгінгі санымызды да осы жасылардың қатары еліде көбейеді. Ассаламу алейкум, көрсетуімізге қош келіпсіз. Міне бүгінгі күнде халқымыз арасында мүлде қарақалпақ ойларын сол өзіңіздің талантыңызбенен, өзіңіздің сол шәкіртлеріңізбенен кең түрде сол мақтаныш сипатында да өнеріңізді көрсетіп келмектесіз. Келіңіз сол өнеріңіз хақында тоқталып өтсек, өзіңіздің жетістіктеріңіз, осы тарауға кіріп келу, балалық шақларыңыз хақында аз ғана айтып берсеңіз. Ассаламу алейкум, баршеге. Бүгін жетіскерлігім ақымды айтатын болсам, мен ұсы таурауға балалығымнан қызыққанман. Сол балалығымнан мәдениет үйлерінде, сол алжас басам, сол 4 жас, я 5 жасымнан ойнап басылғанман. Хәм сол кружоққа қатынап, ұстазымыз Алмагүлі Бақалилаева болған, бірінші ұстазым. Сонсын сол мектепте оқып жүрген вақытламса, сол концертлерде мүлейліктерімізді көрсетіп, әм со қатынасып кегенмен. Әзірге күнде Өзбекстан Республикасы Қаралпақстан бөлімі филармониясында артисті балета істеп келатырмын. Жетіскерлікті айта берсем, жетіскерлігім жүді көп. Әзір бұл тарауда істеп атқаныма да, әзірде 24 жыл, 20 жылдан асты. Сол тараудың ішінде бұрыннан сол 2005 жылдан басылап, өзім жеке танысы ойнап кегенмен ансамбілде. Көп көрік таңлаулар қатынасқанман Ташкент қаласында, Өзбекстанда бойлап. Сол және 2019 жылы Қаралпақстан Республикасы тарапынан сыйлықланғанман қызмет көрсеткен әртіс сыйлығына. Енді өзіңіздің жетіскерліктеріңізден тысқары және осы жерде өзіңіздің шәкіртлеріңізді даярлап отырсыз да, көрсетуіміз дәуір жасылары болғандықтан осы шәкіртлеріңіздің жетіскерліктерін сіз ұстаз сипатында қай дәрежеде бағалай аласыз, сол хақында айтсаңыз. Дұрыс, мен қазір өзімнің шәкіртлер даярлағаныма уже қазір 2017 жылдан бастап Линда Данс ансамблін жеке ашып басқарып келатырмын. Сол жерде шәкіртлеріме қазір алжаспасам 15-20 шәкіртлерім бар да, хәммесінің өз орны бар, сол кішкентайынан бастап аламыз шәкіртлерімізді. Қазір көбісі сонда конкурсларға даярланып жеңімпаз болып келатырды. Бұдан мен қуанамын, һәм де мүлі ойлар, һәм басқа да ойлардың хәммесін біз үйретіп келатырмыз жасыларымызға. Сол жетіскерлігім бір, міне бір шәкірт қызым бар, Зүлфия деген, қазірде биыл оқуды тамамлап жатырды базардың қасында колледжді. Қазір Ташкент қаласына оқуға тапсырып жатырды. Рахмет жауабыңыз үшін. Еліде бұл шәкіртлеріңіздің саны артуына тілек білдіріп қаламыз. Рахмет. Еді жоғарыда ұстазыңыз сіз қағыңызда бірқанша жылы пікірлер айтып өтті. Енді кенің өзіңізден да сіз ұлыма бұл тарауға қызығушылығыңыз, кіріп келуіңіз қандай болды? Содан бастасақ. Ассаламу алейкум, менің кіріп келуім оқу тапсырмасымнан бұрын, санат мәдениет мектебіне тапсырмасымнан бұрын ұстазыма кіріп келдім бірінші болып. Ұстазымнан жақсы тәрбие алып, жақсы танысладым, лилігімізді үйретіп, әжапамның арқасында оқу мәдениет оқуына кірдім. Қазірді мәдениет оқуында 2 жыл оқып, көплеген жетіскерліктерге ерістім, конкурсларға қатынастым. Жақында Мүкәрәма Тұрғынбаева атындағы конкурсқа барып келдім, Нөкістен орын алып, Ташкентке жолдама алдым. Ташкентке барып, қатынасып келдім. Қазірде енді бітіріп, Ташкентке оқу тапсырып отырмын. Ұстазыма рахмет айтамын. Келің енді сол таңдау уақытында Қаралпақстан басшысы, сол Ташкент қаласында болып өткен басшыларында қандай қиыншылықтар болды, қандай талаптар қойылды, сол уақытында бөліссек. Қиыншылықтар болды, әлбетте. Ол жақта Нөкістен жолдама алып, үшінші орында алдым, Ташкентке бардым. Ташкентке барып, қиыншылықтар болды, профессионалдарменен қатынасып. Сол қандай қиыншылықтар екен бәрін көріп біліп келдім конкурс хақында. Қиыншылықтарды айтатын болсақ,
екі танц ойнадым. Біріншісі өзбекше, Мұқарама Тұрғынбаеваның өзінің жеке танысы. Екіншісі өзіміздің қаралпақша мүлелігіміз. Конкурсқа мені Рамитулаева Венера ұстазым маған танысыларды үйретті. Танысылары әлбетте қиын болды. Оған 2-3 ай дауамында таярланып келдім. Танысыларында ол ансат танысы емес еді. Өзбекше танысы Мұқарама Тұрғынбаеваның мұнажат деген танысы. Мұнажат деген танысы да ең қиын танысы еді Мұқараманың. Одан кейін қаралпақша танысы ойнап бердім. Қаралпақша танысы өзіміздің мүлелігіміз. Мұнажат бұл ауыр танысы. Ауыр ойналады. Ол өзінің ішіндегі жүрегіндегі жігітті үзлейді. Ол жігітті тауа алмағанынан ол ауыр ойналатын танысы, оны қаттыға қиын танысы. Міне бүгінгі күнде аяқ ойынға деген әтібар халқымызда, мемлекетімізде кең түрде әтібар берілмектеді. Сіз осы аяқ ойынға деген қызығушылық қайсы жасыңыздан басланды, хам осы тараудағы жетіскенлікке тоқталып өтсеңіз? Негізі бұл таныс менің қане келгім емес, өзімнің қызығушылығыммен келдім. Әрбір нәрсенің өзіне тән қиыншылығы болады, соған қарамастан. Ең баста келгенде өзім қиналдым, бірақ ашпаның қолы қотлауы менен сол қиыншылықтарды жеңдім. Онша баста қолларым келмеді бір танысларға, сол ашпаның қолы қотлауы. Мысалы, мен істей алмай ма деп келдім ең баста. Бірақ сол ашпа істейсең, көр. Әмен әрсен қиыншылығы бар өзіне тән. Соларды жең деп олма мотивация берді. Сол ашпаның мотивациясы менен осы дәрежеге келдім. Міне бүгінгі күнде ол қызығушылықтан тысқары, әлбетте ұстаздың арқасында, ұстаз көрген шәкірт сипатында осы тарауда жақсы нәтижеге ерісуі мүмкін да. Енді осы тараудағы қандай аяқ ойларды атқарып келдіңіз? Хамде оны атқару үшін сізге қанша уақыт сарпланды? Бәрібір де сол аяқ ойынды ойнап отырғанымызды біздер ішкі сезімлерімізді білдіруіміз керек та. Сол хақында айтып өтсеңіз. Мен өзім басама декабр айында келдім. Бір ай шамасында бір жарым ай қиналып жүрдім баста. Қаралпақша, сол өзбекше, испан. Сол танысарды үйрендім. Өзбекше танысыда көп қиналдым, себебі оның көп қиыншылығы болды. Бірақ үйреніп кеттім қазір. Осы танысы өзімнің қанегерлігім болмаса да, өзімнің қызығушылығыммен бардым. Хамде сол бос уақытларымды құр бекарға кетірмей, сол танысымен шұғыландым. Хам басқаларға да ұсыныс етіп қаламан. Және де бұл танысымен шұғыланғанда сол спортпен шұғыланғанмен бірдей. Яғни өзінің денесін сақлап жүреді. Рахмет, еліде осы тараудағы хоббиіңіз, сіздің қанегерлігіңіз сипатында айлануын хам ұстазыңыз сияқты жетіскерлікке ерісіп, жетіскерліктер санын асыруыңызға тілек білдіріп қаламыз. Мінекей бүгін күнде бір қанша шәкірттерге ұстазлық етіп атырсыз. Олармен істесу қаншалықты қиыншылық туралы, мысалы 10-15 адамды тәрбиелау, бұл әлбетте аңсат емес. Дұрыс жақсы сұрау бердіңіз. Енді қыздар енді келеді, келгенде енді қатты қауметіне қарап, бәрбірам бірінші нәубетте бізде бет әлбет болу керек қой, енді танысы болған үшін сәл түрлеріне қараймыз, қатты қауметіне қараймыз. Қазірдің уақытында енді ұзын қыз салудың өзі машақат. Соның үшін бойы кішкентай болсам, қабылдаймыз. Менің өзі ансамбліме келген қыздар баста ойнап білмейтін болып келеді. Себебі бұлар енді кружокқа қатынаса да, мәдениет үйлеріне қатынаса да, ол жерде енді бәрібірам неғып үйрете алмайды да бәрібірам. Енді сонша қыз болады ол мәдениет үйлерінде. Келеді келген уақытлары аламан қызларды, бірақ енді өз алдына қиыншылығы бар, бір-екі рет бақырасаң. Ол не десем екен, өзімен ұстазлардың уақытында таяқ жеп өскен біз, соның арқасында осы дәрежеге келдік қой. Керек жерінде қатты қол болып шымшып алатын жерлерім болады қызларды, расы.
шәкіртлерді қарасам, 10-15 азыр қызларым со дәрежеде 10-15-20 шәкірткен тайырладым. Енді әр қайсын 20-сының, 15-сының 15 түр характері болады. Себеп, әр қайсы бір үйдің еркесі, бұларға үйретудің өзі мүлделіктен басып үйретеміз. Қарақалпақша, жаңа айтып өткенде, бұл шәкіртімнің қарақалпақша, испанский, хорезм, турецкий, ұлымы, әр мемлекетті ойнаймыз да біз. Қарақалпақшаны сразу бұлар іліп кетеді. Себеп, өздеріміздің мүлделігіміз болғаннан кейін бұларға қиыншылық тудырмайды. Жаңа өзбекше, хорезм, басқа мемлекеттердің танысы қатты қиылып, біз оған көп уақыт кетеді. Кемінде бір ай, бір жарым ай шығараман дегенше, баста сүйегін шығарып аламыз да. Сүйегін шығараман дегенше, сонша жаңағы не деймін, бақыр шақырс болады, менде нерв кетеді, бірақ кейін уже қыздар әсіресе нормаға түсіп келгеннен кейін бір хазеттесең де қойған танысың, уже қыздардың ойнағалары шығарамыз, біз шығарып бере алады, бір ай, бір жарым ай. Себебі 4 қызға, 5 қызға танысы қойылғаннан кейін бірдей болып ойналу шарт та. Мен түсінемін, бұлар профессионал емес, бұлар жас қызлар. Жаслар қазіргі өздеріміздің, бірақ сол өздері қызығып, ата-анасымен сәубетлесіп аламыз да, қызығады, хобби өздерінің бұл тарауда. Бірақ ізінден алып кететін қызларымыздан бар, мысалы өзім шәкіртлерім арасында қазір профессионал ансамбльде істеп жатқан қызларымнан бар. Міне біреуі осы Зүлфия болса, Тілшада шәкіртлерім бар, осы үлкен ансамбльде қасыларымызда істейді бір профессиональный ансамбль. Бірақ басқа қызларым тек қызығушылық. Бірақ олар қазіргі уақытта профессионалдардан кем емес қылып ойнайды да. Бұның арқасында мендей қатты қол ұстазы тұрған үшін деп ойлаймын, һәм оны ашық айта аламаным да. Себебі танысы да бәрібір қатты қолдығам керек, һәммесі бірдей болып ойнау керек. И менде бір характер бар. Әлбетте мен бұлардың жүріс тұрысына, боянуларына, һәм шашларының өрген кездері біздерде көп енді ойыншы қызларда болады, шашларын қосады, бірақ шашлары шығып жүреді, ол не профессиональны да. Соның үшін бұлар өзім ансамбльім істесем, әлбетте шашларының жаңа сабақлатып, қиық шашлары, енді әзір қызларының шашлары көбісі қиық. Сол ұстазым өздері біздерге үйреткен, соны мен де өзімнің шәкіртлеріме ізіне үйретіп бара тұрыппын. Соның үшін танысы ойнаудың өзіне қатты машақаты қиын. Бірақ мен сол өзімнің шәкіртлеріме күйеуім қатты толады да. Тәрбие жағынан мен бұлардың екінші анасындай болып қалғанмын да, керек болса. Себебі анасына онша қорықпаса да менен сәл айбын тұрады. Ашпа, сізден біз күтіп қорқамыз, мамамызда не қылма саған деген затлар болады да қыздарда. Бұның бәрі тәрбиеда деп ойлаймын. Һәм қатты қолдық, һәм келгеннен кейін мен бұларды әлбетте тәрбиесіне де жауапкер адаммын, танысыға да жауап беремін да. Әлбетте ұстаз бәрібір өз қатты қолдығы, себебі оны бір қалыпқа салу керек. Әрқандай шәкірт келгенде оны формасын шығару керек. Сол өз қалеген кәсібіңіздің маманы етіп шығаруыңызға бірқанша қиыншылықтар тудырады. Енді сонымен қатарда сол әзір айтып отырсыз, мінекей шәкіртіңіздің жетістіктерін. Бүгінгі күнде сол шәкіртіңізден сіз өзіңіз қандай үмітлер үміт етіп отырсыз? Қандай жетістіктерге жетсе алады деген өзіңізде үмітлер бар? Шәкіртімнен ба? Үмітлерім көп, жақсы ниетлерім көп. Өзім көзім мені көре аламын, себебі көріп ам атырпан. Келген кезде қандай еді? Қазір 2 жыл болды ма, 2.5 жыл болды ма? 3 жыл болды мен ансамбльме келген. 3 жылдың ішінде уже бұл қыздар мен көп затты көре алдым да. И бұл оқуға да тапсырды ғой, енді колледжге тапсырған, мәдениет үйіне тапсырғаннан кейін сол жерде де, ол жерде де ұстаздары бар. Оларам бұл қыз енді таяр болып барған менен, олардың тәрбиесі басқа, бияқтың тәрбиесі басқа да. Оларам помогать етіп, көрсетіп бергені үшін бұл қызда мен құда қалесе сол мемлекет тарапынан сыйлықтарға ерсет деп кеатырмын да. Себебі қазір жас болуына қарамастан 2-3 несі бар да, не десем екен, дипломлары бар, медальдары бар да бұл қызда. Мен құда қалесе бұл қызда мына Нұхал сыйлығы лауреаты, қарпасын қызмет көрсеткен әртістерді алалады деп мен көз алдыма жеткізе аламын да. Міне құда қалесе ертең Ташкентке оқуға кіріп кетсе, ол жақта өзінің ұстаздары болады, ол жақта біздерден бетер көплеу үйретеді да бәрібір. Біз өздеріміз сол жақта оқығаннан кейін көплеу ол жақта көп не алады да бұл қыз. Бұл қызды көре аламын да, өзімді бұны келешегі бар деп айта аламын да. Не десем, келешегі бар құда қалесе. Әлбетте бізді сондай шәкіртлеріңізді көплеп даярлауымызды, һәм де халқымызға сол өзіміздің мүлделігімізді еле де кеңірек ең жайдыруымызға тілектестік білдіріп қаламыз.
Міне осы мәдениет тарауына кіріп келуіңізде сіздің ата-анаңыз қай дәрежеде сізді қолдап қуатлады, яке сол мәдениет тарауында жұмыс алып барып отырған үйіңізде сондай тарау ханегелері бар ма, сол хақында айтсаңыз? Үйімде мәдениеттен шыққан ешкім жоқ, бірінші өзім. Анам қарсы болмады, анам мені қолдап қуатлады, әкем енді наразышылық болып қалды, енді әзірде түсініп маған рұқсат берді. Өз коллегеңді өзің ниетлеріңе жет деп. Қазіргі күнде ата-анам маған сеніп отырды. Әлбетте олардың сенімін ақлайман, ұстазларымның әмесінің сенімін ақлауға әрекет етемін. Ұстазым айтқандай, ота халесе көплеген сол айтқан ниетлеріне жетемін. Жақсы ниетлерің жолдас болуын тілеп қаламыз. Хамде осы ұстазыңыз сияқты Қарақалпақстанға белгілі аяқ ойыншы болып жетілістіруіңізде тілек білдіріп қаламыз. Неге әрбір ойын түріне жандасы уақытта оның сол мүлі киімдердің өзін алатын болса, оның салмағы. Неге сол қаял қызларымызға ойын уақытында қиыншылық тудырмай ма бұл? Қонда әлбетте өз алдына таярланасыз ба, ямаса бұл мүлі киімдер ойынға масланған ба, аяқ ойыларды ойнау үшін? Қиыншылықлары бар. Киімсіз таярланғанда басқаша таярланасын, киіммен таярланғанда басқаша. Киімсіз таярланғанда спецпенен таярлансаң, ол арқайын ойналасаң, жеңіл ойналасаң. Киімді кигеннен кейін албыраушылық болады, ұзын болғаннан кейін жаңадай ойналмай қалуы мүмкін. Мысалы, қарақалпақша ойынымызда қолға киетін нелеріміз бар, білезігіміз бар, хайкерлеріміз бар, бас киім сәукелелеріміз бар, олардың ауырлықлары бар. Көліктің өзінің ауырлығы енді бөлек. Көлік ұзын болады, қалыңылығы болады, жұқалығы болады. Дұрыс, шәкіртімнің пікірлеріне қосымша ретінде айтып кетуім мүмкін. Хақиқаттан таярланған кезде спец киімдері жеңіл болады да. Әсіресе біздердің қарақалпақша киімдеріміз шүді ауыр, оның орнаментлерінің өз алдына мүллилігіміз байтамыз да. Енді басқаша болады да. Жаңа айтып өткенде хайкерлері, білезіклері, сырға тақыншақлары, әмесі қатты ауыр да. Ойнаған кезде танысыны бірінші танысыны ядылап отырып, ана киімдерім өз алдын ауыр болғаннан кейін танысын ұмытқамайын деп бәрібір шығарып беру керек та. Соның үшін бұлар шығарбам береді, сол ойнабам жетілістіріп бере алады да. Соның үшін бәрібір танысыны қойып отқан кезде спец киімде шұқа жеңіл болып ойнаймыз, именно киімдерді киген уақытта ауырлау болып ойнаймыз да. Сол жақтары бәрі біздің қарақалпақ мүлілігіміз хақиқаттанам. Со дәрежеде тақыншақлары менен сұлу да, со дәрежеде тақыншақлары менен сұлу, сәукелелері, бас ораулары, енді ол өз алдына өздеріңіз білетін шығарсыз. Сол айтайын дегенім, сонда киімдердің бәрін өздеріміз ойлап тауып, ешкімге ұқсатпауға әрекет етемін. Мен өзім қатты негізі мен дизайнға көплеу қызғанмын да. Осы егер де осы аяқ ойыншы болмағанымда әзірі дизайн болар едім, себебі киімлерімнің көріп атқан болсаңсам керек, социал тармақларда ешкімде жоқ, өзімнен көплеу затларды қосаман да, ажыралып тұруым керек. Менің киімлерімді көплеу басқа ансамбльдерім киіп атқалары, я бірде сорап, мысалы, университетте Хүрлеман ансамбльді Теберзін Орынгүл апа Мұрадова, ұстазымыз, апамыз өзімнен сорап алған да киімлерімді. Саған ұқсатып істетсек бола ма біз деп алдымнан, енді авторский өзім болғаннан кейін олар сораған үшін мәйлі дегенмен де ұстазым болған үшін көплеу. Себебі киімің сұлу болса, сырттағыларым көзқарасы өзгеше болады да. Бірінші танысына қойып болғанмен киімнен бір-біріне масластыруымыз керек. Сонда сұлу болып шығады деп ойлаймын, һәм біз халыққа жеткеріп бере аламыз. Әлбетте, әрбір зат өзінің толтырушы, қасында қосымша деталлар болады. Бұл да өзіміздің мүлілігімізді халқымызға әулеттен әулетке жеткізуде белгілі сіздің де рөліңіз бар екендігі айқын айтсақ болады. Көрсетуіңізге өзіңіздің аянбай қымбатлы уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін өз мінедаршылығымызды білдіреміз, һәм сондай жастарымызды тәрбиелауда шаршамаған һәм қармасын айтып қаламыз. Рахмет.
Мінекі көрсетіміздің бүгінгі саны арқалы мәдениет тарауында өз жетіскерліктерін ерісіп отырған жастарды сізге таныстыруға әрекет еттік. Көрсетіміздің бүгінгі санын суретке алуда жақыннан жәрдем берген Дайы студияға өз мінәттаршылығымызды білдіреміз. Баршаңызға бақыттылығыңыз үшін рахмет. Қайырлау беріп наз еткен Әр назында бүл пәрие Қыс тоқсанда жаз еткен Әр назында бүл пәрие Қыс тоқсанда жаз еткен Әй, ақ, аппақ юққа Шашпаулары шашақлы Шашағы толған моншақлы Қыпшақ белі кен құшақлы Қалшылықтай бұралған Көргенлер ақылын алған Қаршығадай қиялланған Еркі беті күлжанған Қаршығадай қиялланған Еркі беті күлжанған Құзағына қатшолар Жақынына атшолар Ұлы тойды басласын Ат жібесін байраққа Ұлы тойды басласын Ат жібесін байраққа Ақ, аппақ юқта дуда Шашбаулары шашақлы Шашағы толған моншақлы Қыпшақ белі кен құшақлы Altı kız, at kültürmüş nazı var Başlanacak tamaşa, gelin kalip oy